ардақты жайық жұрты Ақжайық арнасының эфирінде Шарайна бағдарламасы жұмысын бастады. Назарларыңызға мәдени, спорттық жаңалықтармен бөлісіп, ғаламтор әлеміндегі таңдаулы қызықтарды ұсынатын боламыз. Құрметті көрермен, төл арна қосулы болсын. Нариман Төреғалиев Алматыдан Оралға бағыт алған ұшақ бортында сәби өмірін аман сақтап қалған Гүлсім Жұмағалиеваны қабылдап алғысын айтты. Кездесуде облыс әкімі бүгінгі күннің батыры Гүлсім Минах қызының болған оқиғасын айтып қана қоймай, медицина саласының маңызды мәселелерін қозғады. Батыс Қазақстан облысы денсаулық сақтау басқармасының басшысы Ерлан Тоқсанов дәрігерге өз ризашылығын білдіріп, алғыс хат табыс еткен еді. Оралда ұшақ бортында сәбидің өміріне араша түскен Гүлсім Жұмағалиева көпбейінді облыстық балалар ауруханасының бөлімше меңгерушісі дәрігер. Еске сала кетейік, Флайарстан әуе компаниясының рейсі бортында диспансерлік есепте тұрған 2 жастағы сәбидің кенет тыныс алуымен жүрек соғысы тоқтап қалады. Жолаушы ретінде ұшақта болған дәрігер дереу алғашқы реанимациялық көмек көрсетіп сәбиді аман алып қалған еді. Өз ісінің білікті маманы Гүлсім Жұмағалиеваны марапаттау сәтін назарларыңызға ұсынамыз. Мың алғыс дәрігердің барлығына, елімнің алаңдаған тағдырына. Бүгінгі батыр солар кеуде тосқан індеттің дауылына, жаңбырына. Мың алғыс дәрігердің барлығына. Қаласының мәдениет және тілдерді дамыту бөліміне қарасты жастар мәдениет сарайының ұйымдастыруымен Шәкен Аймановтың туғанына 110 жыл театр және кино әртісі ҚАЗСР-нің халық әртісі Әмина Өмірзақованың туғанына 105 жыл толуына орай қазақ киносының саңлақтары атты танымдық кеш өтті. Кешке Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығының лауреаты, Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі, Парасат орденінің иегері Хадиша Бөкеева атындағы Қазақ драма театрының әртісі Сердеш Қажымұратов қатысып, қиындығы мен қызығы қатар жүретін кино әлемінің өміріндегі рөлі, соның ішінде Әмина Өмірзақовамен бірге өткізген жылы естеліктері жайлы әңгімесін айтты. Сондай-ақ кеште өнер иесі қазіргі таңдағы кино саласы туралы өз ойымен бөлісіп, тәуелсіз еліміздің ертеңі өскелең жастарға ғибрат аларлықтай өнегелі әңгімелерін де жеткізді. Іс-шарада көгілдір экраннан талантты әртістің көпшілікке таныс фильмдерінен үзінділер көрсетіліп, кино әлеміне келу жолы баяндалды.
қалалық мектептің жоғары сынып оқушылары, құрылышылар мен коммуналдық қызметкерлер үшін ыстық тамақ ұйымдастырды. Жұмысшылардың барлығы қала бойынша қар күреп жүрген адамдар. Ыстық шай мен жылы лебіздерін жеткізген мектеп оқушыларына көпшілік тәнті болып жақсы пікірлерін жазуда. Сондай-ақ тазалықшылар жастарға алғысын айтып ризашылықтарын білдірді. Күннің суығында демеу сөздерін айтып жандарын жылытуға ат салысқан оқушылардың бейне жазбасын ұсынамыз. Судың керек екені, шөл дегенде ғана білесің. Жылу керек екені, жаурағанда ғана білесің. Бағала, өмірді бағала, мәңгі деп саныма. Бұл саяха, бірақ қана мезен. Қазірден ағасы бәрін түзе. Күдері бе, бақытты болуға. Өзіңе де келі түзе түзе. Құрау маған дейтіні, қолыма тағыма келіп беру әртістер көп өрекмет. Құмыр жастарыңыз жақтысын, елдеріңіз сұрсын, қолақшақтарыңыз жарқын, елдеріңіз аман, жұрттарыңыз тұршығын. Рахмет, құздарыңызды нәзігіт қолыңдар, дегендеріңе жетіңдер, осындай өнерлерің істей бұрсын. Сезім керек екені, жалғыз болсың ғана білесің. Құздар, қала, осындай жастар көбейе берсін. Құп-құп рахмет, алғысыңыз шексізде. Жеке волонтерлік ұйымы. Қара бетперде киген жұмбақ жігіт тағы бір отбасыға үй сыйлады. Әлеуметтік желіде человек в маске атымен танымал бетперде киген жұмбақ жігіт мұқтаж жандарға көмектесумен айналысады. Аты жөнімен кім екені белгісіз жігіт бұған дейін жақсылық жасау арқылы көптеген отбасыларға үй алып науқас жандардың еміне жәрдемдескен еді. Меня зовут Роман, мне 16 лет, мои родители инвалиды, первая группа по зрению. Отец не видит совсем, и мама тоже совсем тоже не видит. Также у меня проблемы со зрением. Получается, просто и руки, и глаза их, что это. За ними все смотрю, даже в магазин за ними хожу. Получается, вожу их везде. Мы живем в общежитии. Около 5 лет мы снимаем. Неблагоприятные условия тут у меня в жизни. И неприятно мыться в нашем общественном душе, потому что там очень грязно, много пауков, насекомых всяких. Ну, та же история в туалете. Главное, чтобы родители увидели. И это самое главное, думаю. И поэтому это мечта? Да, чтобы родители увидели. Сегодня нас отправил Всевышний к вам для того, чтобы твои родители поехали на лечение. И также на обработанную квартиру. Жапонияның Қазақстандағы елшісі Джун Ямада домбыра сүйемелдеуімен Валторна аспабында Қазақстан әнұранын орындады. Елші қазақтар мен жапондар бір-біріне рухани, тарихи тұрғыдан жақын халық екенін атап өтті. Валторнада ойнамағалы көп болып еді, Қазақстанның әнұранын ерекше жақсы көремін. Әлемдегі әнұрандар арасында ырғақпен әсем әуенді тамаша үндестірген музыкалық шығарма деді елші. Тоғызқұмалақ үстіндегі тоғыз сұрақ айдарында жүргізуші Жапония елшісі Джун Ямададан екі ел арасындағы ұқсастық туралы сұрады. Сырт келбетіміздегі ұқсастықты айтып та жүрмін, жүрегімізбен, ойымызбен бірдей сияқтымыз. 19-20 жылдардағы тарихымызда ұқсастық көп. Арамыз жағрафиялық тұрғыдан алыс болғанмен, тарихи, рухани тұрғыдан жақынбыз деп жауап берді Жапония елшісі. Thank you.
Қазақстанда әуеледі. Мемлекеттер арасындағы ынтымақ нығайып, досты және іскерлік байланыс артып келе жатқаны қуантады. Тәуелсіз елдер арасында шығармашылық қарым-қатынас қалыптасып, өнер көкжиегі ашыла түсті. Үндістан Республикасында дәстүрлі түрде ұйымдастырылатын Сурадж Кунмела халықаралық қолөнер фестивалі биыл да көрініс тапты. Жыл сайын ақпан айының басында Харьяна штатының Фаридабад қаласында өтетін халықаралық қолөнер көрмесі биыл 37-ші мәрте достасты елдердің мәдениеті мен ұлттық дәстүрін паш етті. Әлемдік деңгейдегі мәдени шарада облыс әкімдігінің қолдауымен Алатау әуендері концерттік ұйымының Құлансаз фольклорлы этнографиялық ансамбліде өнер көрсетті. Кез келген елдің мәдени мұрасын танытатын ең ірі халықаралық фестивальге биыл әлемнің 47 мемлекеті қатысып, келушілер саны 1,500,000 адамнан асты. Өнер атаулының бәрін бір арнаға тоғыстырып, дәстүрімізді жаңғыртып жүрген ансамбль өз шығармашылығын шалқытып, қазақтың әні мен биінен ұлы даланың үнін танытты. Көмейіне бұл ұялаған әншілер мен мың бұралған бишілер, талантты күйшілер фестиваль қатысушыларының таңдайын қақтырып, қазақ өнерінің айтыланбас мәнін көрсетті. जन्नत मेरी तू ही मेरा जुनून तू ही तो मन्नत मेरी तू ही रूह का सुकून तू ही अखियों की ठंडक तू ही दिल की है दस्तक और कुछ ना जानू मैं बस इतना ही जानू तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या करूं रब दिखता है यारा मैं क्या करूं सजदे सर झुकता है यारा मैं क्या करूं तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या करूं Қазақстан ұлттық арнасында егіз лебіз мега жобасы жалғасып жатыр. Музыкалық додада 12 жұп жанды дауыста өнер көрсетіп бақсынауда. Жұптың бірі кәсіби әнші болса, екіншісі өзге саланың маманы. Бағдарламада көрерменді таң қалдырған жұптардың бірі Қазбек Құрайыш пен Зарина Кармен. Жігіттер жыры әнін орындап, әділ қазыларды таң қалдырды. Сондай-ақ образдары 10 деген бағаға лайық деп танылды. Ona qız, ona kesip üyümüzge berge koyduk.
өте күрделі, көп қырлы кәсіп дирижер болу үшін бірнеше мамандықтың иесі болу қажет. Тіпті адамның психологиясында міндетті түрде меңгеруге тура келеді. Әлеуметтік желіде балабақшалардың бірінде балғындардың оркестр болып өнер көрсеткен видеосы тарады. Дирижерлік өнердің жандануына өзіндік үлес қосқан Ахмет Жұбанов, Нұрғисат Тілендиев сынды тұлғалардың жолын жалғастырғысы келетін жастар өсіп келе жатыр. Бөбекжай тәрбиеленушісінің қолына таяғын ұстап, оркестрге жетекшілік жасаған бейнежазбасын ұсынамыз. Жолда ұйықтап жатқан оқушы қыздың қылығы күлдіртті. Бейнеде бүлдіршіннің мектепке барар жолында бір жерде тоқтап, көзін жұмып тұрғанын көруге болады. Тәтті қылығымен тәнті еткен балақайдың видеосын ұсынамыз. Сабақты қоя тұрамыз е, біз бір ұйықтап алайық, сосын барамыз сабаққа. Ұйығымызды қандырып алайық, шытыры болса. Тұрып та ұйықтай саламыз да алады. Әдіко. Әй, күнде осылай өз, яттағы өз мектептен. Тұрш жүрі көзінді ашық құмай. Не бәле мұнау? Аязда қатып қаған анымдар құсап. Жүр бұл. Жүресі сан болды, тұрап тұйықтай қалып. Француз блогері Чарльз Роуз ерекше өнер түрімен айналысады. Адамның есту қабілетіне жетпейтін табиға дыбыстарын жазу оның ермегі. Арнайы микрофондар арқылы ол тірі және жансыз заттардың ең нәзік дыбыстарын жазып, әлеуметтік желіде бөліседі. Роуз өзін дыбыс аңшысы деп атайды. Оның жинағында ағаштың арасында жүрген құмырсқалардың дауысы, ағаштардың өсі, бұтақтарын түзеген кездегі сықырлаған дыбыстарын немесе жапырақтарда ойнаған желдің сыбдырын естуге болады. Thank you.
жақын дүр сілкіндірген жеңіспен басталды. Жерік ат, қыран бүркіт десе, ішкен асын жерге оятын қазақты Дубайда өткен жарыста шашасына шаң жуытпаған Қабирханның жеңісі қуантты. Оралдығасы ба Нурба, яғни Нұрбек Саламатов қазақтың атын әлемге әйгілеген Қабирханды көру үшін Дубайға арнайы барды. Әлеметтік желде оқырмандармен қуанышты бейне жазбасымен бөлісті. Айта кетей, Қазақстанның сәйгүлігі 30 наурыз күні Дубайда өтетін ең үлкен бәйгеге қатысады. Онда бірінші орын алған тұлпарға 7 миллион 200 мың ақш доллары беріледі. Қабирхан бұл жолы да қазақ елінің делебесін оздырып, бәйге сүйер қауымның бөркін аспанға атып, қуантатына сенім мол. Ассаламу алейкум, құрметті достар. Менің ішім эмоцияға толып тұр. Неге? Себебі Қазақстанды барлық әлемге танытқан Қабирханның қорасына келіп тұрмын. Дубайда ойлаңыздар. Ассаламу алейкум. Машалла, машалла. Машалла, Қабирхан қазағымыздың туып көкке желбіреді. Әлемге танымал бол, әлемге танымал. Құрметті достар, қазағымыздың туын көкке көтеріп, қазақтың ат белгілерінің, қазақтың ұлттық құндылығының, ұлттық спортын бір биікке көтерген бұл Қабирхан. Міне, Қабирхандай мықты жануардың жанындамыз. Ей, ей жан. Дәл қазіргі сәтте менен бақытты адам жоқ сияқты Қабирханның маңдайынан ескеріп тұрғанша. Машалла. Осындай мықты тұлпар әр қазаққа, әр ат белгіге жұғысты болсын. Әр қазақтың үйінде осындай мықты тұлпар болсын. Иесі біздің батыс қазақстандық тілек ағамыз, өзіңе ерекше ыстық Беріш ағам, осындай қазақтың, жалпы бұл тек қана бір жерге, бір руға емес, бүкіл күллі қазақтың намысын қорғап, бүкіл қазақтың атын шығарған Қабирхан. Ей! Құрметті көрермен, Шарайна бағдарламасының бүгінгі шығарылымы осымен тәмам. Келесі эфирге дейін, дидарласқанша.